Біздің магазинде жаңа светильник келді. Бұл Сталкер заводының 76, 72 ваттық шамы. Салыстырмалы түрде көруге болады: сол жақта тұрған 48 ватт, оң жағында тұрған 72 ватт немесе 36 ваттпен салыстырсақ, міне, оң жағында тұрған 36 ватт, сол жағында тұрған 72 ватт. Бұның ерекшелігі бұл шырақтың бұл жерде мына жанында орналасқан светодиодтары егер күйіп кетсе, мына жағы күйіп кетсе, онда екі жақ, мына екі жақ бірдей өшеді де, үстіңгі екі жағындағысы жанып тұра береді. Бұл жерде артында екі драйвер болады, екі драйвер. Яғни бір драйвер күйіп кетсе, мына оң жағында тұрғандай 36 ваттықтай болып жанып тұра береді. Немесе жаңағыдай светодиодтар күйіп кететін болса, жаңағыдай сол екі жақтағы светодиоды жанып, светильник жұмыс істеп тұра береді. Бір жыл гарантия береміз. Егер жаңағыдай күйіп кеткен болса, қолданып, кейін қай кезде қолдарыңыз бос болады, сол кезде келіп жөндетіп, қайтадан алып кетсеңіз де болады.